Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әлемдегі кітап мұрағаттары, мол кітапханалар. Сабағымыздың мақсаты мәтінде негізгі және қосымша ақпаратты көтерілген мәселені анықтауға бағытталған нақтылау сұрақтарын құрастыру. Оқылым және тыңдалым материалдары бойынша негізгі ойды білдіретін сөйлемді іріктей отырып жинақы мәтін жазу. Бағалау критерийі: мәтін мазмұнын түсінеді, нақтылау сұрақтарын құрастырады, мәтіндегі көтерілген мәселені анықтайды, сұрақтарға жауап береді. Сіздерге мынадай сауал жолдағым келіп отыр. Кітапханаға жиі барасың ба? Кітап оқуды ұнатасың ба? Кітап оқу мен кино көрудің қайсысын таңдар едіңіз? Неге? Кітап оқу демалудың бір жолы деген пікірге көз қарасыңыз қандай? Әлемдегі қандай кітапханаларды білесіздер? Осы сұрақтарға жауап айтсаңыздар. Оқушылар, сіздерге әлемнің керемет 12 кітапханасы тақырыбындағы мақала оқылым мәтіні ретінде ұсынып отыр. Ендеше бірінші мәтін. Швейцариядағы Сен-Галь абаттығының кітапханасы орта ғасырлық кітаптарға ең бай кітапхана. 2005 жылы жүргізілген сынақ бойынша мұнда 160 мың кітап бар. Оның 2100-і қолжазба. Мұндағы 400-ге жуық кітаптардың жазылғанына 1000 жылдан көп болған. Дублиннің Тринити колледжінің кітапханасы Ирландиядағы ең үлкен ғылыми кітапхана. Бұнда 5 миллион кітап бар. Соның ішінде манускрипт, карта және ноталарда қамтылған. Прага қаласында орналасқан монастырьдің негізі 1149 жылы қаланған. Мұндағы ең көне кітаптар 12-ші ғасырға жатқызылады. Бүгінгі күні кітапхана мұрағатында 130 мың кітап, 1500 мерзімді баспасөз, 2500 қолжазба және бірнеше мың графикалық жазбалар сақталған. Екінші мәтін. Йел университетінің сирек кездесетін кітаптар көне қолжазбалар кітапханасы. Бұның негізі 1963 жылы қаланған. Бұл сирек кітаптар мен манускриптерді сақтауға арналған әлемдегі ең үлкен кітапхана. Мұнда бүгінде 11 миллион кітап бар. Соның ішінде Гутенберг Библиясынан 48 данасы сақталған. Сиэтл кітапханасы ақыштың солтүстік шығысындағы Сиэтл қаласының орталығында орналасқан. Бұл әйнек пен болаттан жасалған әсем ғимараттың негізі 2004 жылы тұрғызылған. Мұнда 1,145 миллион кітап сияды. Гейзел атындағы кітапхана Сан-Диегодағы Калифорния университетінің басты кітапханалық ғимараты. Кітапхана 8 қабаттан тұрады. Биіктігі 33,5 метр. Аты атақты америкалық балалар жазушысы әрі мультипликатор Теодор Сьюз Гейзелдің құрметіне қойылған. Балалар, енді осы мәтінді мұқият оқып, оларды тақырыбы, мазмұны, тілдік ерекшеліктері тұрғысынан салыстырыңыздар. Әр мәтінге сұрақ құрастырыңыздар. Тапсырма бойынша бірінші және екінші мәтіннің тақырыбы, мазмұны не туралы, мәтіндерді сөз қолданыстарда қандай ұқсастық бар? Мысал келтіріңіздер. Енді үйге берілетін тапсырма. Үйге берілген тапсырма оқулықтан 179 бет 4 тапсырма. Берілген мәтінді оқып, мәтін мазмұны бойынша 5 сұрақ құрастырыңыз. Мәтіннен үстеу сөздерді анықтап жаз. Енді осы өтілген тақырып бойынша кері байланыс жасайсыздар.